Ақтөбе қалалық орталық мешіті ұсынады. Алхамдулиллахи Роббил Аламин. Уассалату уассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Робби ишрах ли садри ва йассир ли амри ва хлул уқдатан мин лисани яфкаху қаули. Ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла Тағалаға тәуекел ету. Барлық мадақ пен мақтаулар Аллаға болсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам салаваттар болсын. Тәуекел дегеніміз жүректің тек Аллаға сенімі артуы. Мұсылман адам Аллаға және ахирет күніне иман келтіру керек. Сонда ғана шынайы түрде Аллаға тәуекел ете алады. Өткені Алла Тағала Құран аяттарында Ибрахим сүресінің 11-ші аятында былай деп баян етеді. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ва аляллахи фалятаваккалил муъминун. Садақаллахул азим. Яғни мүминдер тек қана Аллаға тәуекел етсін деп әмір еткен. Тағы да бір аяттарында фаиза азамта фатаваккал аляллах инналлаха юхиббул мутаваккилин садақаллахул азим. Яғни егер бір іске бел байласаң, Аллаға тәуекел ет, сөзсіз Алла тәуекел етушілерді жақсы көреді. Али Имран сүресі 159-шы аят. Енді бір аятында إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Расында нағыз мүміндер Алланың аты еске алынғанда жүректері толқиды. Аяттары оқылғанда имандары артады, әрі олар Раббысына барынша тәуекел етеді. Анфал сүресі 2-ші аят. Ан Умр ибн аль-Хаттаб радиаллаху анху қала самиъту расулаллахи саллаллаху алейхи уассалам якулу лау аннакум татаваккалуна аляллах хаққа таваккулихи ларзукукум кама ярзукут тайра тағду химасон ва таруху битонан. Яғни Омар ибн аль-Хаттаб, Алла Тағала оған разы болсын, Алла елшісінің Алла Тағаланың салауаты мен сәлемі жаусын, егер Аллаға шынайы түрде тәуекел ете білсеңдер, Хақ Тағалаға сендерді таңертең ұясынан аш құрсақ ұшып шығып, кешке қарай жем сауы толып оралған құстарды ризықтандырғаны секілді ризықтандырар еді деп айтқанын естідім. Мақал мәтелдерге келетін болсақ, осы тәуекел турасында былай дейді: «Уайым түбі тұңғиық, батасында кетесің, тәуекел түбі жел қайық, өтесіңді кетесің». Енді бір мақалында қуаныш жоқ, қайғы жоқ, қас наданның белгісі, тәуекел жоқ, талап жоқ, оңбай тұғын ескісі. Сондықтан Алла Тағала тәуекел ету нық сенімде болу керек. Баршамызды, иманымызды кәміл, құлшылықтарымызды толық, дұға тілектерімізді қабыл қылсын. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи роббиль аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.